Ya hoş geldiniz, kumur kiyiniz kalay. Hoş gördük. Salamu aleyküm, kumette haberi, haber anasında da Tangır Şal badarlamasının turaktı körülmendere. Tangı haber deyiniz. Tangı haber, ya. Bilsege şıkar veremiz de. Ya, tangı hayırlı olsun. Rahmet. Şimdi bir nersi etken de bedin, özü oranına otursam bol ama. Sizce işte nasıl? Evet, sözcüğün gayet doğru. Siz gelirse, bunu siz gelirse, bunu biz Avustralya'mız o, orada Avustralya'mı kostlaştırmak konusunda soruz girmek diye matematik formülümüz işimi tutuyor. Ya yine bunu takır bu tuyuz yaptı. Kaybın ordan siz? Ben Kuzlarda olsa aralı odanı. Mesela biz de Instagram cilsinde ya Kuzlarda. Kuzlarda'dan başka kazır başka umur mu anjede? Ya Instagram'da mı anan bir? Kırınızı bile gitik. Alpa Kuzlarda obusunun jirelikte sözcüğü şeyler. Sizler jeytetin bala günden gelecekten bir kızıktı sözcüler, kızıktı setler resimizde mi? Sözge сәттер келетін болсақ, енді бағана айтылып жатыр ғой, ана аняқ, мынақ деген не. Ана Тұрсынбек ағамыз айтады ғой, ана мысалға осы Алматы облысының адамдарынан сұрасаң, қаяққа бара жатсың, сен мен мына жаққа бара жатырмын. Сондай-сондай бұл жақтың ауыр айтқан. Негізі қазақ халқы байқасаң, барып жұмысты жатып істейміз ғой. Бара жатырмын. Келе жатырмын деп кете береді. Біз жақта енді күн ыстық. Tal yok, tal az, tal köp qo bira, izde kerek degen siyakta. Sonday siyakta bir. Soğan baylanıstı ma, mümkün tabiqattın bir nesine baylanıstı ma. Bizde köp nerseni asıqsa aytadı qo, anaq, anaq qayaqqa barasın, anaq qayaqqa barasın, anaq qayaqqa barasın, anaq qayaqqa barasın, siyakta. Sonday sözde bizde kirme sözde, kirme sözde aytıp kerek ba onu. Кірме сөздеуге келмейтін шығар. Бұл белгілі бір жергілікті аймақ говрлары немесе бір белгілі бір кезеңде тарихи миссиясын атқарып, кейін зейнетке шыққан сөздерде есептесек болатын шығар, иә? Бұл сондай бір ерекше сөздер. Мен Жүсіпбек Елебек эстрада циркау колледжінен мен бірінші курс болып түскен кезде мен осы бір Тараздың бір қызына жаңа бағана айтылып жатқан көрбақ деген сөзді айтып қойған едім. Көрбақ? Сол туралы айтсаңшы, көрбақ дейтін қандай мағынада, қай ұқтап? Көрбақ деген сөздің көп біз жақта енді мағынасы өте көп. Кейбір бір әжелеріміздің аузымыздан естіген кезде бір жесір әйелге арналған әңгіме деп айтады. Күйеуінен айырылған жесір әйел жаңағы көрін бағып өзінің қалған артынан қалған аманатты бала шағасын бағып отыру керек деген тақырыпты да айтады. Одан кейін жаңағы прямой мағына ғой енді көрбақ деген сөз. Екінші бір мағынасы ана қызға не үшін айттыңыз? Енді артына қалған ешкім жоқ шығар енді. Басқа жақта жаңағы қуасың ба деген сияқты бізде қолданады. Нәгөй, нәйс деген сияқты ба? Иә, иә, сондай сияқты бізде қолданады. Ауыш деп айтатын естігем. Иә, иә, ауыш деп айтады. Сондай сондай сөздерді енді енді барынша бұндай сөздерді айтпауға отырысу керек қой, бірақ енді аузынан шығып кетеді. Өткені әбден құлаққа сіңіп қалған деген сияқты. Сол Тараздың қызына мен айтып қойып, оғыз түсінбей, ол менен сұрап, мен ол бізде ана бәйшешек енді атып кеткен гүлді көрбақ деп айтады деп оны алдап сөйткен. Сөйтіп оған бір шалқарын жігіт айтып қойып, келіп менің мазамды алып сондай бір қызықтар болған екі колледждің уақытында. Қалай қалай? Көктемдегі бәйшешек. Енді атып кеткен гүл болады ғой. Гүлге теңеп тұр ғой енді. Гүлге теңеп тұр. Өнер адамы ретінде әннің мәтініне қаншалықты мән бересіз? Енді сізді жұлдыз қылған әндердің бірі өз жүрегіңнен ұялмайсың ба? Осы тұста жүректен иә, қалай ұялмауға болады? Иә. Осыны бір түсіндіріп өтсеңіз. Енді өз жүрегіңнен ұялмайсың ба деген сөз оны бір түсінудің қажеті жоқ сияқты. Адам бір Алла жүректі бір ерекше қылып жаратып қойған ғой. Сондықтан да адам өзінің жүрегін кірлемеу керек. Сондықтан жүректі кірлемеу керек, жүрекке ауыртпалық салмау керек. Жүректі қаншалықты мусор қылсаң, сол шалықты жүрек солай саған. Яғни жүрегіне ұялмайсың. Адамның сезімі жоғалады, адамның махаббаты жоғалады. Көркемдік қуаты мол бір поэзиялық шығарманың үзіндісі ретінде мен елестеттім. Адамның махаббаты кетеді, адамның жүрегі. Мә, көрбақ таңы кәдімгідей тәжірибе жинап алыпсың. Махаббаты кетеді. Ал гитара мырза қош келіп жатсыз. Иә. Гитарамыз қасымызда тұрып қалған екен. Иә. Я бір сурет жіберсеңіз енді. Иә, әншіге сөзден гөрі ән жеңіл ғой. Қазір бір ән айтып берейін. Бір ән айтып беріңіз. Бұл Ақжол Түменбай деген ақынның Қазалы өңірінің жігіті Бүктай Ерниязов деген композитордың әні. Менің ең бірінші әндерімнің бірі Кімсіз деген ән. Ой, тамаша, қабыл алдық. Ай, сау болшы. Жанарыңнан көрем сенің бақыт нұрын. Жарығым ау мен өзіңмен
бақыт таман жүрегіңді тербейді менің тербейді менің әнім сүйгеніме сенбейді неге сенбейді неге жаным жүрегіңді тербейді менің Тербейді менің әнім Сүйгеніме сенбейді неге Сенбейді неге жаным Көздеріңді мөлдір мұң бар Көркем еткен Маған сені ұнайды ғой Еркелеткен Жан нұрына байланатындай, байланатындай мұңсыз, тағдырма айналатындай, айналатындай кімсіз. Жан нұрына байланатындай, байланатындай мұңсыз, тағдырма айналатындай. Айналатындай кімсің? Күштік керемін. Тамаша, тамаша қымбатты көрермен досым жан Таңатаровтың орындауындағы әнді тыңдадыңыздар десең, е? Тоқсыңыз келеді екен, е? Иә, көбісі ұқсатып жатады досым жан ағамызға. Жұбан шағамызға. Жұбан шағаға да ұқсайды. Ешқандай сәйкестігіміз, енді бір темірларымыз еміз келеді шығар. Әнді бала күнінен көп тыңдаған. Бірақ Жұбан шағамызға мен қатты еліктегім. Колледж уақытында, консерватория уақытында. Жұбан шағамызға енді еліктеп ән айтатыным бар, бірақ Таңат досым жаңағы емес. Бірақ ұқсатып атады. Ұқсат, иә. Жұбан шағаң дауысын салып бере аласыз ба? Ән еткен күй тамаша. Тағы бір өлең. Саламыз ба? Салайық. Тағы кімдердің дауысын сала аласыз? Бір адам өзі. Жұбан және Жексеннің дауысын сала аласыз ба? Түсу түсу жолдармен асулармен жоңдарды суретші де сомдады дала. Шіркін. Жол жүргенде жайдар, сұлу самал майдан, көңілімді жайлады жаңа. Жол жүргенде жайдар, сұлу самал майдан, көңілімді жайлады жаңа. О, ал сөзі жолдармен заула, жүрегімді оттай сезімім барда. Жеткізбейтін қиял алда бәрі, бәрі алдай. Ұлы дала шақырады алға, таусылмайтын жұмбақ жолдарым бар ма. Әлі де талай аттанамыз ұзақ жолға. Әлі ақ талай аттанамыз ұзақ жолға. Маша, сіздің әңгімеңізден көрі әніңізді тыңдап отыра бергім келеді. Тыңдап отырмын, мен орташ билең білең кішкен мүмкіндігім болмай отыр. Иә, бағанан бері байқап отырмын сол. Көп сөйлегеніңіз келмейді, ән тыңдағыңыз келмейді. Әннен байқап қалдым, жүрек, махаббат тақырыбында. Айттым ғой, ана Тараздың қызын ренжіткен, көріп ақтан кейін бұның тағдыры өзгерген. Басқа себеп емес. Жалпы репертуарда тағы қандай тақырыпта әндер бар? Енді көп көңілді тақырыпта әндері бар. Шыңберген Сүлейменов ағамыздың Үзген гүл көңілді тақырыпта. Жанарың ай. Кеше Хичизам деген бағдарламада болып қалған осы хабар арнасының ұйымдастырған несі проектісі. Сол проектіде көптеген тақырыптағы көңілді әндерді орындадық. Бірақ енді менің жалпы өнер саласына келе жатқандағы стилім осы лирика. Осындай бір ортасы бар, басы бар, ортасы бар, аяғы бар. Бір адамның мағынасы бар әндер. Барынша әннің сөзіне қатты мән беремін. Барынша мағынасы бар ән шығаруға тырысам. Жоқ, риза болдым кәдімгідей. Әдетте эстраданың стилі бар ғой, мәтіннің стилі болады. Жеңіл-желпі әндерге емес, керісінше поэзиялық туындыларды әнмен өрнектеу кез келгеннің еншісіне бұйыра бермейтін бақ. Иә, және бұндай лирикалық ән. Мен сөйлейін, сен сөйле. Бір күшті шабыттан әңгіме айтайын десең. Жағаласа не істеуге болады осындай қыздарға, айтшы. Бірдің ақылың бар ма осында жағаласып? Жүрегіңе алмайсың ба десеңші? Иә, жүрегіңе айтшы, айтшы деп айтыңызшы. Соңғы екі шумағын айтып беріңізші, сөйтіп гитарамен алыңызды, соңғы жағын айтып беріңіз. Қазір орындап береді ол, беретін шығар сол әнді. Әрине, әрине. Лайк орындап береді. Құлағында жүрген. Сөйлейін ба? Ал айта ғой. Кәдімгі басылып қалды ма кәдімгідей? Ал таңғы тілек сұраймыз. Иә. Құрметті хабар таң.
Жандарыңыз тек шуақты болсын. Шаңырақтарыңыз шаттық кетпесін, босаларыңызға бақыт ұяласын. Әрбір шаңыраққа тек қызықшылық тілеймін, той тілеймін, тоқшылық тілеймін. Мынау болып жатқан карантин деген ауру сырқаудан аман есен өтіп, баяғы өзіміздің жайма шуақ уақытымызға өтейік. Хабарларына жасай берсін. Тамаша. Проекттер көбейе берсін. Сіздердің жақтарыңыз талмасын. Ақшаң көп болсын деген. Сөйлеп кетіңіз. Тойыңыз көп болсын. Рахмет сізге. Көп-көп рахмет. Шығармашылық табыс тілеймін. Сізге келгеніңізге көп-көп рахмет. Сіздерге де рахмет көп. Өнеріңіз не дейді? Өрге тассын дей ма? Әмин. Өрге жүрсін дейді. Сондықтан алдағы уақытта түрлі жобалардан, түрлі проекттерден көрсете қалуымыз мүмкін. Алла қаласа. Бек мүмкін. Сондықтан бар жақсылықты тілейміз. Ең бастысы абыройыңыз асқақ, беделіңіз биік болсын.